Балқаш ауданында VKF каратэден 6 мен 18 жас аралығында Алматы облысының чемпионаты өтті. Оған облыстың 6 өңірінен 300-ге жуық спортшы қатысты. Толығырақ келесі сюжетте. Karate sportunda belgili bir neticeye kol jetkizu üçün qajırlı eñbek kerek. Qatısuşlar qatarında kezesoq adam joq. Äsiresе qızlardıñ eptiligi eldi süysintti. Solardıñ qatarında Erkem Kamal qızı bar. Jerlikti çempion 2 jıldan astam yürmege qatısıp, respublikalıq jarıslarda top jarıp ülgörgen. 11 jastamın qazirgi taŋda karate yürmesine 9 jasından bastap qatısıp kele jatırmın. Osıgan deyin 2 jıl qatısqan bolatımın. Osıgan deyin jarıslardan Qazaqstandan Çöçensk qalasından 2-nji orınğa ие болдым және Қазақстанның екінші жүлдегерімін. Қазіргі жарысқа көңіл күйім өте тамаша. Karate қарусыз қорғану спортының бір түрі. Қол және аяқпен қарсылас денесінің неғұрлым осал тұсына соққы беруге негізделген. Бұл спорт елімізде де жақсы дамып келеді. Биылда облыстың барлық жас арасындағы мықтылар анықталды. Спорттық шарада спорт майталмандары және облыс аудан қонақтары болды. Айта кетейік, жарысқа қатысқан өрендер өз аудан қалаларының жеңімпазы. Бүгінгі жарысқа Алматы облысынан 6 жерден келіп отыр. Талдықорған қаласы, Текелі қаласы, Ақсу ауданы, Қапшағай қаласы, Талғар ауданы және осы Балқаш ауданы. Өткен жылғы қараша айында да осы облыс чемпионаты өткен. Жылдан жылға спортшылар көбейіп жатыр. Жарыс 2 күнге ұласты. Жүлдегерлер арнайы кубок және мақтау қағаздарымен марапатталды. Жеңімпаздар Қазақстан Республикасы чемпионатында бақ сынайды. Республикалық жарыс биылғы жылы Атырау қаласында өтпек. Шалқар Нұрмұхамбет, Айдос Қалиев, Жетісу телерадиокомпаниясы, Балқаш ауданы.